Егер кім анау сүлімдіктен тиын жинайтын болса, не қасына келіп сөйлессе, дәл сол сүлімдіктей боласыңдар. Ертең айтпады демеңдер. Қолды алыспаңдар. Көріңдер ана суды ішкен. Түсінікті ме бәріңе? Онда боссыңдар. Сен мен бар істесің ма? Ақылың бар ғой өзің. Бағынбайсың ма? Бағынбаймыз деп айтыңдар. Әде саған бір сөз берейін. Кешірім сұрайтын қызға саттың ма? Кете ма? Доня, алып кетші. Сен дейші. Нормально проблема сөзбегім келе ма? Онда түсіншілікпен қарау керек. Уақытысында әкелу керек. Мен кезінде үлкен қоңырауда братандарға 1000 емес, 4000 туаттым. Сендер өйде буфетте жүруші едіңдер. Білеміз, түсінеміз. Ертең бұл қайталана ма? Жоқ, қайталанбайды. Ертең бұл қайталанса, мұнда атмосфера вообще басқаша болады. Бар кетіңдер. Ой, Шик, сен қашан тапсырасың? Өткен апталардың ақшасы қайда? Менде жоқ, қайдан табамын? Жинягасы, шиголдарын қыз, бас аяғың бар, тілің жоқ па не? Олар кішкентай ғой, әке-шешесіне жеткізеді. Мәди, бұл сенің проблема. Міне жігіттер уақытында келіп жатыр, ешқандай проблема. Осы сен неге проблемаң көп? Менде жоқ, мамамнан сұраймын, ұлыққа болмаймын. Мал, шиголдарын қыз, шиголдар бар сенде ол үшін. Олар аяғыма ұра бермеші. Ауырады ма? Онда әкем. Бетті қойшы болып тұрады, ауырады. Өт, не шыдайсың, не тиын әкелесің.